Сәлеметсіңіз бе, оқушылар? Қазақ тілі сабағын бастаймыз. 4-ші сынып, 37-ші сабақ. Сабағымыздың тақырыбы сөйлемнің бірыңғай мүшелері. Сабақ мақсаты сөйлемнің бірыңғай мүшелерін табуды үйренеміз. 22-ші жаттығу сөйлемдерді оқы, қарамен жазылған сөздерге назар аудар. Оларды санамалап оқы. Бұл сөздер қандай сұраққа жауап береді? Біз Абайдың қара сөздерін өлеңдерін оқимыз. Қара сөздерін өлеңдерін нелерін? Өлектерін қара сөздер. Айша, Жанар, Сәуле үшеуі дос. Айша, Жанар, Сәуле кімдер? Жел дүрілдейді, ысқырады. Дүрілдейді, ысқырады, не істейді? Ләйлә үйге барсын, тынықсын. Естесін, барсын, тынықсын. 23-ші жаттығы сөйлемдерді оқы, сызбаларға қарап, бірдей сұраққа жауап беретін сөздер сөйлемде бір ғана мүшенің қызметін атқаратын байқа. Қастек, Мұзафар, Ескен балаларға арнап бірнеше кітап жазды. Кімдер жазды? Қастек, Мұзафар, Ескен. Ол сенен оқысын үйренсін. Ол естес оқысын үйренсін. Біз табиғатты ауаны қоршаған ортаны қорғаймыз. Біз нені қорғаймыз? Табиғатты ауаны қоршаған ортаны қорғаймыз. Сөйлемдерді дәптерге әдеметіп көшіріп жаз. Ереже, сөйлемде бір ғана сұраққа жауап беріп, бірыңғай тұлғада тұратын сөйлем мүшелерін бірыңғай мүшелер дейміз. Бірыңғай мүшелер сөйлемдегі бір мүшемен ғана байланысады. Мысалы, Әсем демалыс кезінде көрмеде, мұражайда, театрда болды. Сөйлемдегі бірыңғай мүшелердің арасына үтір қойылады. 24-ші жаттығу өлеңді көшіріп жаз. Бай қоңырым, байлығым биік еткен бағамды. Тоқтар Талғат Айдының ғарыш келер табанды. Бекжан Күпі сынып. Бірыңғай мүшелердің астысыз, олар сөйлемде қандай мүше болып тұрғанын айт. Өлеңнің мазмұнын айт. Тоқтар Талғат Айдының бірыңғай мүшелер сөйлемге бастауыш қызметін атқарып тұр. 25-ші жаттығу бірыңғай сөздің мағынасына мән бер. Бұл сөз нені білдіреді? Бірыңғай мүшелердің бір-біріне ұқсастығы неде? Бірыңғай мүшеге өзің мысал келтіріп дәлелде. Дәлелдеп үйрен. Олар бірыңғай мүшелер екені бір ғана сұраққа жауап беріп, сөйлемде бір ғана мүшенің қызметін атқарып, бәрі бір сөз табынан болады. Бүгін біздің үйге Айнұр, Айгүл, Мақсат, Арман төртеуі қонаққа келді. Сабаққа арнайы дәптер, қалам, қарындаш үйлі сатып алдым. 26-ші жаттығу сөйлемдерді көшіріп жаз, бірыңғай мүшелер тауып, олардың бірыңғай мүше екенін дәлелде. Ұлықбек Әмір Темірдің немересі ол жастайынан поэзияға, философияға, тарихқа, астрономияға құштар болды. Аристотель, Птоломей сияқты грек ғалымдарының еңбектерімен ерте танысады. Орта Азияның ұлы ғұламалары әл-Фараби, әл-Бируни, Ибн Сина еңбектерін жете меңгереді. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.